иттерге өлеңі. Не жазып ем, Құдай-ау, мен қазаққа, мүптала қып салғандай бұл азапқа? Адамшылық есебіне кірісіп, қолы жетсін дегендік пе азатқа? Жөн көрсеттім қазақ деген намысқа, жол сілтедім жақын емес алысқа. Өзге жұрттар өрге қадам басқанда, дедім, сен де қатарынан қалыспа. Бар ма, қазақ, мына басқа қылғаным? Неңді шаштым, неңді бұздым, былғадым? Аштан өлген аталарым бар ма еді, тамақ үшін сатқан иттер иманын? Көн тасыған көк бәріне, қалдырмастан жаға жас кәріне, өрім бұта нәсіліне қалғандай, нық басылар кетпейтін мөр тәніне. Бәріңді де іздеп қарап көремін, тапқанымды тастамаймын, теремін. Милләт үшін еңбектері сіңген деп, өсиет қып кейінгіге беремін. Асықпаңдар, артымызда қазы бар, тергеп талай сүйектерін қазылар. Пайғамбарды сатып отыр тілалар, яһудилармен бірге аттарын жазылар. Қинамайды абақтыға жапқаны, қиын емес дарға асқаны, атқаны. Маған ауыр осылардың бәрінен өз ауылының иттері үріп қапқаны.